Распаковка Dermafirm. Dermafirm. Өте үлкен коробка екен. Ішінде менің любимый серумым бар екен. Қасында крем, глутатионы бар, бетті ағартатын және SPF. Осы кісі рекламировать етеді екен, бірақ мен бұны танымаймын. Білетін қыздар болса, айтып кетіңіздер. Коробкасының өзіне ғашық болдым ғой. Мигухарадан келген косметикаға распаковка. Үлкен және ауыр екен. Ішінде біраз зат бар сияқты. Іші осындай. Ты, мынаның ауырын қараңдар. Упаковкалар өте күшті. Осындай стик. Мигухараның өзінің осындай щеткасы бар екен. Силиконовый кисточка. Румяналары өте сүйкімді болып көрінеді екен. Осындай әдемі. Бұл бізде жидкий хайлайтер.